Жасалу жолы оңай, бір жасағынан шығатын творожный шоколадты пирогты жасайтын боламыз. Өте оңай, сіздерді жасап көріңіздер. Ең алдымен менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қолдап қойыңыздар. Бізге қамырымызға какаомызды және онымызды бөлме температурасына тұрған сарымайымызды, қант ұнтағымызды, қаймағымызды салып, барлығын жақсылап үгітіп аламыз. Үгітіп болғанымыздан кейін бір шай қасық қамыр қопсытқышымызды және бір жұмыртқамызды салып, жақсылап қамыр илейтін боламыз. Қамыр өте жұмсақ болып шығады. Қамырды жақсылап илеп болғанымыздан кейін 5-10 минут қатындырып қоямыз. Салмасын дайындайтын боламыз. Творогымызға жұмыртқамызды, қантымызды және де крахмалымыздың барлығын салып, блендермен жақсылап езіп аламыз. Езіп болғанымыздан кейін қамырымызды алып, екіге бөлеміз. Кіші бөлігін беткі бөлігіне алып қаламыз бетіне. Астыңғы бөлігін осылай оқтаумен жайып аламыз. Қатты үлкен қылып жаймаймыз. Формамыздың көлеміне қарай жайып шығамыз. Жайып болғанымыздан кейін формамызға салып, шет-шетін көтеріп, бортегін шығарып алатын боламыз. Шет-шетін барлығын көтеріп болғанымыздан кейін салмамызды саламыз. Салмамызды салып болғанымыздан кейін алып қалған жаңа кіші қамырымызды жайып, бетіне әсемдеп салып шығамыз. Өте дәмді болып шығады. Қызып тұрған пеште 200 градуста 30-35 минутта пісіп шығады. Сіздер де жасап көріңіздер. Сіздерге де ұнайды. Өте дәмді болады.